Бәріне сәлем достар, бұл Ушыл канал, менің есім Ақжол. Және де Нұрбек. Достар, бүгінгі видеода Достар, біз видеомыздың жалғасын, как обычно, далаға түсірейін деп жатырмыз. Және өзімізге керек заттардың бәрін түсіріп, дайындап қойдық. Қазір айдаладамыз, чтобы адамдарға, қалаға жақын болмас үшін сыртқа келдік. Ақжол, анда сен видеоға карбидпен жасалатын идея бар дедің бе? Қара, ол жақсы идея. Короче, ол былай. Карбидке су құйғанда газ бөлінбей ма? Иә. Сол кезде газ бөлініп жатқан кезде үстіне зат қойса, оны саған айтып түсіндіремін, өте саған көрсетші. Нұрбек, қара, бізге экспериментке керекті заттарды әкеліп дайындап қойдым. Бұл жерде бушка және де екі өрт сөндіргіш. Олар не үшін керек, Ақжол? Қара, түсіндірем. Қазір мына мен екі өрт сөндіргіштің басын айналдырып кесіп аламын. Және де сол сияқты мына бушканы үстіңге бөліп кесіп дайындап алайын, сосын ары қарай түсіндірем. Достар, жаңа Ақжол ботчикмен және мына екеуінің басын кесіп бәрін дайындап қойды. Қазір мына қалған жұмыстарын жасап жатыр. Соның арасында мен қысқаша түсіндіріп кетейін, оның не үшін кескенін, не жасайын деп жатқанымызды. Оның идеясы бойынша басты мақсаты мына ботчиканы как ракета сияқты аспанға ұшыру. Бұл ботчиканы әрине біз мына помещениенің ішінде ұшырмаймыз. Сондықтан Ақжол қазір кішкентай үлгісін дайындап жатыр, оның қалай жұмыс жасайтынын. Дайын болды. Дайын болды ма? Бұл жердегі баклажка біздің ботчиканың рөлін атқарады. Баклажканың астында карбид бар. Алдыңғы видеода көргендеріңіздей карбидке су тиген кезде газ бөлінеді. Енді газ бөлініп жатқан кезде біз қазір үстіне баклажканы қоямыз. Енді бұның қызық жері, кабеліміздің бір шетін мына баклажканың астына қоямыз. Енді оның екінші шетіне біз тоқ берген кезде бірінші шетінен искра беріп, мына баклажканың астына жиналған газбен араласып, реакция беріп, мына баклажкамыз аспанға ұшуы керек. Енді қазір соны тексереміз. Бір, екі, үш. Дәл. Маяла кішкентайының өзі мынандай болып атылып отырды. Ақжол, генийсің ба сен? Точно уверенмін, мына бачок бар ғой, ракета болатынына енді уверен болдым. Достар, видеоны өткізіп жібермей, осыны до конца қараймыз. Өйткені эксперименттің ең қызықты жері енді басталады. Қазір достар, мына доппен біз экспериментіміздің тестовый режимін тағы да жасайын деп жатыр. Мына өрт сөндіргішке ішіне карбид салып, үстіне су құйғанда сразу мына допты үстінен ығыздатып тастаймыз. Мына жерде кішкентай тесік бар. Мына тесікке от берген кезде карбид пен судың қосындысынан пайда болған газдың көмегімен мына доп аспанға ұшып кетуі керек. Мен өзім ойлап отырмын, ұшуы да мүмкін, бірақ жарылып қалуы да мүмкін. Қазір көрейік соны.
Достар, жаңа өздеріңіз көргендегідей біздің тестовый экспериментіміз жақсы шықты. Енді Ақжолдың эксперименттегі басты мақсатының бірі мына өрт сөндіргіш баллонның өзін аспанға ұшыру. Қазір көреміз қалай шығатынын. Біз баллонға жасаған экспериментімізде өте сәтті шықты, достар. Қазір кеш батып баратыр, бізде видео түсіруге уақыт өте аз қалды. Сондықтан біз экспериментіміздің басты мақсатына көштік. Басты мақсатымыз ол мына бочканы как ракета сияқты жаңағындай аспанға ұшыру. Екі, үш. Go. Достар, егер де видео ұнаса, лайк бас, комментарий қалдырамыз. Достар, айтпақшы, біздің видеомызды көретіндердің 90%-ы біздің видеомызды без подписки көреді екен. Сондықтан, достар, каналға жазыламыз. Өйткені сіздердің әрбір лайктарыңыз, комментарияларыңыз және де подпискаларыңыз біздің каналымыздың дамуына көптеген үлесін қосады. Достар, келесі видеода кездескенше. Достар, жаңағы біздің экспериментіміз вообще жестко әдемі шықты. Если келіссеңіздер, видеоға лайк басып, комментария қалдырамыз. Енді бізде тағы да бір бонусный видео келді. Сіздерге бонусный видео. Оны қандай екенін айтып түсіндіретін уақыт жоқ, себебі жаңағы батып батыр, оны өздеріңіз көріңіздер. Соны вообще бас. Айқын алсын деп. Bir, iki, üç. Ne görmeye kaldım, videodan görüyorsun. Sapaz, hadi. Все болды. Болды. Қайтып кіреді мына. Жарық қалмасын. Все норм. Все, пойди норм. Все басасың. Күте тұр. Болды. Вот сондай.